Assalamu alaikum ardaqta qayın xabar nasında jaŋalıqtar studiyada Quwat Ahmijanov jäne Jamborda Sersenbayeva. Bugün Astanada Qasım Jomart Tokayevtin töregalığı men Senat otırısı ötti. Joğorga palata deputattarı Qazaqstan men Qıtay arasındagı tötünçe jağdaylardın aldın alu jäne olardı joyu salasındagı ıntımaktastık turalı kelesimdi ratifikasyaladı. Kelesim 15 baptan turat, onda kömek körsetüdün şarttarı belgilengen. İçki ister ministri Qalmuhanbet Qasımovtun aytımşı zaŋ jobasında kerek jaraqtar men materialdar jiberu, kömek körsetü toptardın şekara arkılı ötü şarttarı sırau salışı tarap memleket aumağında bolu rejimi körsetilgen. Аталган келисимдин күчүнө енүү, төтүнчү жагдайларга мониторинг жана болжоо жасоо саласындагы тажрибелери алмашуу, кауп туундаган жагдайда тургундарды дайындалган. Эки мемлекеттин окуу орундарында азаматтык коргоо саласындагы мамандарды окутуу жана кайта дайындоо, тараптын аумагында туундаган төтүнчү жагдайларга жоюу кезинде кыска мерзимде көмөк көрсөтүүгө мүмкүндүк береди. Сенат депутаттары Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы дәл осындай ынтымақтастықты нығайтатын құжатты да ратификациялады. Азаматтық қорғаныс төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою саласындағы келісім қысқа мерзімде көмек көрсету үшін құқықтық негіз қалап отыр. Елде жастардың тәртіпсіздікке бару жағдайлары бойынша қорғау органдарына 25 мыңнан аса арыз шағым түскен. Бұл былтырғы статистика, осы туралы жоғарғы сот судьясы Ақылтай Қасымов мәлімдеді. Мамандар кәмелеттік жасқа толмағандарды түрмеге отырғызғанша қоғамды жұмысқа тарту арқылы тәрбиелеудің маңыздылығына тоқталды. Бұл ретте ювеналды соттардың қызметін атап өткен жөн. Осы жүйе арқылы жастарды дұрыс жолға салуға болады дейді судьялар. Заңды бұзған жас қылмыскер деп айтайық. Оларды бүгінгі күнде жазалап, бәрін 100% оларды қамағанмен олардың қылмыстың саны азаяды деп тағы да айтуға болмайды. Сол себептен бұл жерде жалпылама бәріміз қосылып, бәріміз жұмыс жасасақ, осы біздің жас өспірімдеріміздің, біздің келешек қоғамдық мүшелері қылмысты әзірек жасайды деп ойлаймыз. Жоқар Сарнай Бостон марафоны жарылысына кінәлі деп танылды. Ақыштың Бостон қаласында өткен Сарнай үстіне қатысты сот отырысының қорытындысы осындай. Алқабилердің айыптау үкіміне сай Жоқар Сарнаевтың террорлық әрекет ұйымдастырудағы қасақана іс-әрекеті толық дәлелденді. Енді айыпталушыға жаза белгіленуі тиіс. Сонымен Бостонда өтіп жатқан сот отырысы 21 жастағы ресей тумасы Джохар Царнаевты Бостон марафоны кезіндегі жарылысқа кінәлі деп тапты. Алқабилер соты айыпталушыға жиыны 30 бап бойынша айыптау үкімін шығарды. Оның 17-сі өлім жазасын тағайындауға қатысты. Айыптау үкіміне сәйкес Джохар Царнаевтың қасақана адам өлтіру мақсатында жаппай қырып жою қаруын қолдану, жарылғыш затты әзірлеу, отты қаруды иелену және көлік ұрлау сияқты негізгі айғақтар бойынша кінәсі мойындалды. Алайда бұл осымен Царнаев ісіне түбегейлі нүкте қойылды деген сөз емес. Яғни алда сот отырысының келесі кезегі айыпталушыға нақты жаза түрін белгілейтін болады. Ол бойынша Джохар Царнаевты өлім жазасы немесе шартты мерзімінен бұрын босату құқығынсыз өмір бойы бас бостандығынан айыру үкімі күтіп тұр. Айта кету керек, Джохардың адвокаты оған тек өмір бойына қамауға алу жазасын қаласа, ал прокурорлар түпкілікті өлім жазасын таңдап отыр. Апта басындағы сот отырысында прокурорлар Джохар Царнаев өзінің қылмыс арқылы қасақана Американы жазалағысы келген деп мәлімдегені белгілі. Оның жиһазшыларды оятпақ ойы болған. Жалпы естеріңізге салсақ, тура бір аптадан соң Бостон марафоны жарылысына 2 жыл толады. 2013 жылдың 15 сәуірінде Джохар Царнаев туған ағасы Темірлан Царнаевпен бірге дәстүрлі Бостон марафоны кезінде жарылыс ұйымдастырды. Одан 3 адам қаза тауып, 260-ы жараланған болатын. Темірлан Царнаев болса, құрықтау операциясы кезінде полиция қолынан қаза тапқан еді. Жарылысқа кінәлі Джохар Царнаевтың сот отырысы бір айдан аса жалғасып келеді. Бір ғана бүгінгі айыптау үкімінің өзі 11 сағатқа созылған. Сот ісіндегі алқабилердің саны 12 адамнан тұрады, олардың 5-еуі ер, 7-еуі әйел. Ал Царнаевтың жазасына қатысты сот отырысы алдағы аптада өткізілмек, бірақ нақты қай күн өтетіні әзірге белгісіз. Онда куәгерлер мен жәбірленуші тараптың кезекті рет сұрақ-жауаптары тыңдалмақ, сондай-ақ Царнаевтың өзі де сөз сөйлеуі мүмкін. Америка Құрама Штаттарынан Жігер Сәрсен, Анар Гариб, Вашингтон. Перу астанасы Лимада мыңдаған жұмысшы қызмет орнын тастап, ереуілге шықты. Олар үкіметтен төменгі жалақы мөлшерін көтеруді талап етуде. Сонымен қатар еңбек заңындағы жаңа өзгерістерге қарсы. Құжатқа сәйкес жастардың еңбек құқықтары шектелген. Мұндай наразылық акциялар елдің өзге қалаларында да өтуде. Естеріңізге сала кетейік, жыл басында өткен қызметкерлердің еңбек құқығына байланысты осындай ереулі тәртіп сақшыларымен қақтығысқа ұласқан болатын.
Соңғы жылдары Италияда сүт өнімдерін шығаратын әрбір төртінші ферма тоқырауға ұшырап жабылуға мәжбүр болды. Себебі олардың өнімдері бәсекеге қабілетті емес. Нарықта шығыс Еуропадан жеткізілетін арзан тағам түрлері жаулап алған. Даниэле Каланези атасына мирас болып қалған кәсібін әрен дегенде сақтап қалды. Тіпті ол үшін шығындарды азайтып, табыс табудан да бас тартты. Фермердің өндеуші кәсіпорындарға өткізетін 1 литр сүттің бағасы 20 жылдан бері өзгермеген. Себебі өнімді қабылдайтын мекемелер көп төлексі келмейді. Ал мал ұстап оның күтімін жасап отырған шаруалар үшін тапқан табыс кеткен шығынды ақтамайды. Салдарынан қаншама ферма жабылуға мәжбүр болды. Жыл сайын 100 000 евро шамасында қаражат жұмсаймын, ал тапқан табысым жоғында болмайды. Мәселен, 1 литр сүттің өзіндік құны 42-45 цент болса, біз соңғы айларда 30-40 центтен өткізуге мәжбүрміз. Осылайша шығынға ұшырап отырмыз. Сүт өнімдерінің 40% Италияға шет мемлекеттерден жеткізіледі. Егер сүт өндеушілерге бөлінетін квота алынып тасталса, бұл көрсеткіш бұдан да көп болу мүмкін деп сарапшылар үрейленіп отыр. Себебі шығыс Еуропадан әкелінетін екі есе арзан сүтті өңдеп, одан ірімшік сынды өнімдерді жасау жергілікті кәсіпорындарға анағұрлым тиімді. Моцарелла ірімшігі итальяндықтардың сүйсініп жейтін ең танымал тағамдарының бірі. Біз оны күнделікті тұтынамыз. Түрлі ас дайындауда пайдаланамыз, бірақ осы ірімшік көбіне Литвадан, Польшадан бізге жеткізілетін құрамында қоспасы бар сүттен жасалады. Соған қарамастан өнімнің қаптамасына Италияда өндірілген деп жазып қояды. Осылайша өндірілетін өнімдердің сапасына тұтынушылар күмәнмен қарайтын жағдайға жетті. Егер есепке салсақ, Италияға жеткізілетін әрбір миллион центнер сүт 1200 адамды жұмыстан айырып отыр. Дәл осындай жағдайды Франция, Бельгия мен Нидерланды елдерінің шаруалары да бастан кешіруде. Дегенмен Брюссель үкіметі нарықтың кеңеюі алдағы уақытта бұл жағдайды реттейді деп сенеді. Ал әзірге 1 литр сүттің құны жарты шыны кофенің бағасына да татымайды. Назерке Абдрахманқызы, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Италия. Қызылорда өңірінде қауіпті кенелермен күрес басталды. Аймақтан қоңы қырым қанды безгегі шығуы мүмкін 106 елді мекен анықталды. Індет ошақтарын жоюға арнайы мамандандырылған 20 топ жұмылдырылды. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 127 миллион теңге қаржы бөлінді. Жыл сайын эпидемиолог мамандар өңірдегі Конго қырымқанды қызбасының ошақтарын анықтайды. Соның нәтижесінде кенелерге қарсы кешенді күрес жүреді. Осы жолы залалсыздандыру жұмыстары Сыр өңірінің оңтүстігінен басталды. Бүгінде Жаңақорған, Шиелі аудандарында кенеден келетін кеселдің алдын алу шаралары аяқталып, облыс орталығында жалғасын тапты. Соңғы 3 жылдан бері қолайсыз елді мекендер қатарына Досан ауылы да қосылды. Безгек вирусын тасымалдаушы зиянкестер әр жылда әр жерден бой көрсетеді. Сондықтан мамандар оларды жоюдың әдістерін де өзгерткен. Термогенетордың ерекшелігі бұл түтінді жаңағы көбіне кенелер деген жоғары жақтан қоралардың төбесінен түсетін болғандықтан бұл түтін қай тес қай нені болса да жалпылама бәрін жалпылама алып кетеді. Сондықтан да бұның күштілігі мықты. Сондықтан сиперметринің, біз қазір қолданып отқан сиперметрин өте күшті дәрінің есебінде нетіледі. Оның бәрі жаңағы лабораториядан бәрі тексеріліп өтілген. Қызылорда облысында өткен жылы 3 адам Конго қырымқанды қызбасына шалдықты, ал жақында облыстың бір тұрғынын кене шаққан болатын. Абырой болғанда қансорғыш зиянсыз екен, аман қалды. Биыл қауіпке қарсы дер кезінде қамдандық, демек оңды нәтиже беруі керек дейді мамандар. Арнай осындай кенеге қарсы осындай дәрілер түрлер бар. Сол жылда-жылда өз түрлерін ауыстырып отырамыз. Өткені бір жылда бірнеше жылдық бір дәріні қайта-қайта қолдану өзінің кенелер уже осы қалыптасып кеткен әсер етпей қалуы мүмкін. Сондықтан өз осыған бірнеше ондаған түрлер бар. Сондықтан соларды жылма-жыл ауыстырып отырамыз дәрілерді. Залалсыздандыру жұмыстары былтыр облыстың 116 елді мекенінде жүргізілді. Нәтижесінде 35 ауыл аталған індеттен айықты. Дегенмен биыл вирус белгілері табылған 25 мекен анықталып отыр. Жалпы көрсеткіш жақсарғанмен кенеден келетін кеселдің қаншалықты күшті болары көпке мәлім. Сондықтан мамандар тұрғындардың да әрдайым абай болуын ескертеді. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы.
Бүгін хабар агенттігінің жеңістің 70 жылдығына арналған жеңіске құрмет атты республикалық акциясы бастау алды. Астанада ұлттық мұражайда өткен салтанатты жиынға Ұлы Отан соғысының ардагерлері, мемлекеттік орган қызметкерлері мен Жас Ұлан әскери мектебінің курсанттары қатысты. Агенттік құрамындағы телеарналардың жүргізушілері қарияларды қарсы алып гүл шоқтарын берді. Әскери оркестр мерекелік шараның шымылдығын ашты. Агенттік жұмы бір күндік жалақыларын аударып, сол қаржыға алынған сыйлықтар еліміздің түкпір-түкпіріндегі майдангерлерге жеткізіледі. Таңдау барысында қарттардың тілектері ескерілді. Сыйлықтардың ішінде теледидар, тоңазытқыш, тіпті саз аспабы баян да бар. Сонымен қатар ардагерлер үйлеріне де қаржылай және заттай көмек көрсетілмек. Сендер үшін жеңісті жеңіп, сендерге жақсылық болсын деген сол тілекті біздің президентіміз атқарып, жастарға, еліме, халқыма дегендей еңбегін ел шарында бәрін аралап, үй салып, Астананы көшіріп әкеліп, қаншама жағдай туғызып отыр. Хабар арнасының ұжымдары бүгінгі келе жатқан 70 жылдық жеңіс күнінің қарсаңында бізді шақырып, құрмет етіп, бірінші болып Қазақстанда акция ұйымдастырғандарға көптен көп рахметімді білдіремін. Ешкім де ұмытылмайды, еш нәрсе де ұмыт қалмайды. Сұрапыл соғысқа Батыс Қазақстан облысынан 76 мың адам қатысса, солардың 36 мыңы майдан даласында қаза тапты. Қан майданда от кешкен майдангер қариялар ерлігін кейінгі толқын әркез қастер тұтады. Мәселен, соғысқа Ақжайық өңірінен барған 40 сарбаз Кеңес одағының батыры атағын иеленді. 6 жауынгер даңқ орденінің толық иегері атанды. Қазіргі күні өңірдегі ардагер қариялардың саны 242. Соғыс ардагерлерінің өмір жолы талай тар жол тайғақ кешулерге толы. Тағдырдың тезінен, тозақтың өзінен өткен жандарға бүгін жеңістің 70 жылдығына арналған мерейтойлық медальдар табыс етілді. Гитлерлік Германияның армиясын қиратқаннан кейін жер үзі тойлады. Көп адамдарымыз, достарымыз далада қалды. Біз герой болып қайтқан жоқпыз, сол отан соғысында өздерінің басын қиып, пулеметтің амбразурасында жатып, танкыға қарсы гранатпен жүріп өлген солдаттар, біздің достарымыз солар арқасында біз аман қалдық енді шындырсында. Сондықтан геройлар солар. Жас Ұланның жан қиярлық ерлігі мұны Оралдағы нөмір бірінші орта мектептің 5-сын оқушысы Мейрамбек Әубәкіров тағы бір мәрте дәлелдеді. Ол Жайық өзенінде ойнап жүрген сәтте мұз ойылып кетіп, досының суға батып бара жатқанын көреді. Дереу көмекке ұмтылған жеткіншек досын ажалдан арашалап қалды. Өжет шәкірттің ерлігі ескерусіз қалмады. Мектепте өткен салтанатты шараға соғыс ардагерлері мен азаматтық альянс ұйымының өкілдері қатысты. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері Мейрамбек Әубәкіровтың сын сәтте үрейге бой алдырмай, шұғыл көмек келген ерекше атап өтті. Ерліктің үлгісін көрсеткен шәкіртке алғыс хат пен бағалы сыйлық ретінде смартфон табыс етілді. Зырғанаға ордым. Зырғанаған соң Алихан деген ба, не зырғанаған жақ айтып қалған екен. Сосын мен артыма арық қойырым, Алихан деген ба, бір мезетте Алихан суға түсіп кетті. Алихан айтты, құтқарындар, құтқарын деп, не, мен барында өзімде қорқыныш болды менде де. Сосын таяқ алып білдім де шығарып алдым. Мен үлкен ерлік жасадым ба, жасадым ба, мен ол жағын білмеймін. Негізі бірақ адамдар бір біріне не көмектесу керек. Біздің сыныптың мақтанышымыз сабақты жақсы оқиды, адал бала, адамгершілігі мол, әртүрлі үйірмелерге қатысады, халықаралық орындардан бірінші орын алып келеді, медальдары көп. Мен сенемін, батыр азамат болу өсет деп сенемін. Бүгін Көзқарас бағдарламасының қонағы ардагерлер ұйымы орталық кеңесінің төрағасы Өмірзақ Озғанбаев. Хабар барысында Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің халы ахуалы сөз болмақ қойыр. Сауалдарыңыз болса, астанадағы 55-37-10 байланыс телефонына хабарласа аласыздар. Әзірге осы, қорытынды жаңалықтар 20:00.